Идея байлықтың көзі. Қазір ақпарат ғасыры. Өміріңіздің соңына дейін идеялар байлықтың негізгі көзі болмақ. Идеялар әрбір қиындықты шешудің кілті. Кез келген мақсатқа жетуде идея өте маңызды орын алады. Ал жаңа идеяларға деген қабілетіңіз үлкен шексіздік. Жетістікке жету үшін өзіңізге шексіздік орнатыңыз. Барлық байлық құндылықтарды бағалаудан, көбірек өндіруден біреуге қарағанда жылдамырақ әрі оңайырақ келеді. Басқалар үшін құндылықты бағалаудың негізгі бір идеясы барлығын сізге сәтті бастау керек. Сізде анық мақсат болған кезде, жазыңыз және көшіріп жазыңыз, нақтылаңыз және жігерлендіріңіз. Сіздің саналы, санасыз және мақсатты жетістігіңіз үшін керемет ақыл санаңыз идеялардың үздіксіз ағыны бола алады. Кез келген мәселені шешу. Шешімі жоқ түйін болмайды. Сен істей алмайтындай еңсеретіндей ешқандай да проблема жоқ. Бүгінгідей сіздің креативті ойыңыз сізді іштей түртпейінше мақсатқа қол жеткізу жоқ. Мәселен, сіздің қазіргі пайдаланып жүрген потенциалыңызға қарағанда әлдеқайда ақыл, біліміңіз бар. Тіпті онымен 100 өмір сүруге де болады. Өйткені қазірге дейін тиімсіз, қол жетімсіз психикалық өкілеттілік болды. Демек, алға қарай пайдалануда. Бастаған жоқсың деген сөз. Дене шынықтыру және психикалық фитнес өте ұқсас. Егер сіз физикалық тұрғыдан жарамды болуды қаласаңыз, жұмыс істеп, физикалық жаттығулармен айналысу керек. Қарап тұрсақ, сіздің ойыңыз өте ұқсас. Сіз кернеулер мен деформацияларды миыңызға қоюға, барлық сіздің психикалық энергиязды идеялар мен шешімдер жасау үшін байыту керек. Және жетістікке жеткізетін жолдардағы қиындықты шешу керек. Сіздің ақылыңызды жақсарту үшін ең қуатты техника және шығармашылықты арттыруды миға шабуыл деп атар едім. Бұнымен жұмыс істеу өте қарапайым. Өміріңізді өзгертетіндей ғажайып нәтижелер болады. Бірінші, таза парақты алу арқылы миға шабуыл процесін бастаңыз. Бұл беттің жоғары жағына мақсатыңызды және қандай проблема бар соны жазыңыз. Қарапайым және нақты сұрақ түрінде жазыңыз, жауапқа жинақталатын сапалы, ең жақсы жауап болуы керек. Мысалға, орнына сұрақ сияқты жазыңыз, қалай көп ақша табуға болады? Келесі 24 айда мен қалай табысымды 2 есеге жеткізе аламын? Тіпті жақсы, сіз бүгінгі таңда жылына $50,000 пайда тапсаңыз, келесі сұрағыңыз бұлай болады. Жылына 31 желтоқсанға дейін $100,000 қалай таба аламын? Сіздің жауаптарыңыздың әрқайсысын пайдалана отырып жазылған болуы тиіс. Мәселен, 3R формуласы. Personal, positive and in the present tense. Жеке, позитивті және қазіргі уақыт. Басқа сөздер, сенің жауаптарың мақұлдау ретінде жазылуы тиіс, немесе сіздің жүйесіз ақылыңызға, саналы ақылыңыз нұсқаушы болуы керек. Жиі осы параққа жауап жазып, жедел оларды ұмытыңыз. Кейіннен арасында жақсы деңгейде нәтиже көрсетеді. Әрекетіңізге жауап беруге өмір бірақ рет мүмкіндік береді. Әдіс, тәсілді игеру, парақтың жоғары жағына сұрағыңызды жазып, кейіннен сол бір сұраққа 20 жауап іздеп, өзіңізді тәрбікке келтіріңіз. Сұраққа жауабын барынша көбірек жазыңыз, нақты мақсат қоюға кем дегенде 20 керекті жауаптар болсын. Сіздің алғашқы 3-5 жауаптарыңыз оңай болады. Жауаптарыңыз қиын жұмыс, ерте бастау, кейінге қалу, жоғары мәнді тапсырмалар мен жұмыс сияқты жауаптермен тез келеді. Келесі 5-шіге жауап беру қиындау болады. Сізде кішкене кері тартушылық болады. Айқын жолдармен тереңірек ойлану. Бірақ сұрағыңызға креативті жолдармен жауап беруді қарастырыңыз. Сіздің соңғы 10 жауабыңыз барлығына үйім болады. Бұл бөлімнің жауабын іздеу көбісіне қиынға соғады. Бұған келген кезде көбісінің ойы мардымсыздық алып барады. Сонымен қатар, қанша уақыт алатыны белгісіз, әсіресе алғашқы бірнеше уақыт жаттығу тәжірибесінде, сізге сұрақтың 20 жауабы болғанға дейін өзіңіздегі тәртіпті сақтап отырыңыз. Кейде 20-шы жауап серпінді жауап болады. Көптеген ауыр жұмыстағы сағаттарда мыңдаған долларды өзіне сақтауға мүмкіндік береді. Көбінесе соңғы жауап, жазған идеяңызбен рухты төмен түсірмеуіңіз өміріңізді өзгертуге алып келуі де ғажап емес. Бір іс-әрекетті таңдаңыз. Сұрақтың 20 жауабы сіздің қолыңызда бар, және тізімге қайта оралу, жауаптарыңызға бір шолу жасау. Кейіннен тізімнің ішінен мақсатыңызға қарай дереу, тез бастайтын бір істі таңдаңыз немесе мәселені шешуге бағыттаңыз.
Ең жақсы жауапты ала отырып, осы процестің тиімділігін көбейте аласыз. Сұрақ ретінде жазбаша түрінде таза парақтың жоғары жағына жазыңыз. Кейіннен қараңыз, жақсы сұрақ ретінде 20 жауапқа генерациялау мүмкін емес болады. Осы аралас жаттығу ойша жылдамдығыңыз болады. Бейтарап жорыққа шыққан машинаның үдерткіш трансмиссиясы сияқты болады. Сіздің ойыңыз жарқырап тұрады, және ақыл ойдың энергиясымен билеп, идеялар мен шыршада жарқыраған шамдар секілді болады. Мысалға, бірінші сұрақ. Келесі 24 айда қалай табысымды 2 есеге $100,000 көтере аламын? Жауап былай болар еді. Күніне 2 сағат қосымша артық жұмыс істер едім. Бұл жауапты жаңа парақ бетіне ауыстыра аласыз, және сұрақ ретінде, фразамен күніне қосымша 2 сағатта өнімді үлкейте аламын ба? Уақытты сақтап, ұту үшін қолыңнан келетін 20 түрлі нәрсені жазыңыз. Және күніне қосымша 2 сағатта өнімді еңбекке жұмсап отырыңыз. Жауабыңыздан таңдап дереу іс-әрекетке көшіңіз. Бір нәрсе істеңіз. Тезірек істеу арқылы жылдам бітіре аласыз. Тоқтаусыз істеу арқылы жаңа идеялар туындайды. Осы идеяларды іске асыратын болсаңыз, мақсатыңызға жеткізетін ағым бола алады. Әрбір мақсатта миға шабуылды пайдаланыңыз. Жаттығуларды істеуде ең жақсы уақыт таңертеңгі уақыт болып табылады. Ноутбукта мақсатыңыз қайталанып жазылуы тиіс. Әр күні таңертең сіз бір мақсатты алуыңыз мүмкін. Сол мақсатты сұрақ ретінде жазып, содан кейін сол сұраққа 20 жауап жазу керексіз. Аяқ асты жұмыс басты болуыңыз да мүмкін, бірақ есесіне сұраққа жауап аласыз. Сол бір мақсатқа қайта-қайта осы жаттығуды орындауға болады. Егер мақсатыңыз жеткілікті үлкен және сізге маңызды болса, жауабым нашар болады-ау деп қорықпаңыз. Ешқашан кейінге шегінбеңіз. Көп жұмыс жасаған сайын мол тәжірибе жинайсыз. Соңында сіз күтпеген идеялар туындауы да мүмкін. Мүмкін бірнеше күнді талап етер, тіпті аптаны, дегенмен бұрын болмаған шабыт орын алады. Бұл тарапта сізге батылдық және шыдамдылық керек. Идеяның жинақталған қуаты елестету, яғни әр апта 5 күн сайын күнде таңертең осы жаттығуды істеп бастасаңыз, миыңызға аздап демалыс ала аласыз. Егер аптасына 5 рет осы жаттығуды істеген болсаңыз, апта сайын 100 идеяны орындаған болар едіңіз. Егер жылына 50 апта осы жаттығумен тәжірибе алсаңыз, келесі 12 айда 5000 идеяны жүзеге асырған болар едіңіз. Ол кезде сізге тіпті отпускты ойлаудың да қажеті болмай қалады. Мақсатыңызға қарай жылдам көмектесетін күн сайын жаңа бір идеяны орындап отырыңыз. Енді осы жерде бір мәселе, егер осы жаттығу туралы ойласаңыз, жүйелі түрде іске асырыңыз. Мүмкін сіздің өміріңіз бен болашағыңызға әсер етермеді. Есеппен қарасақ, әлемде адамдардың жылда іске асыратын бірнеше идеясы ғана болады екен. Енді сіз осы жаттығуды ойлаңыз. Бұл сізге өз ортаңызда алдыңғы қатардан көрінуге септігін тигізе ала ма? Егер күн сайын істейтін болсаңыз, көп ұзамай, бай адамға айналар едіңіз, және барлық табысты өзіңізге қолданар ма едіңіз? Бұл жерде жауап түсінікті деп ойлаймын. Ауыр жұмыс кезінде өзіңізге жақсы бір идеяны сақтауға болады, немесе мыңдаған долларды. Бірнеше жақсы идеялар негізінде бір-біріне іс жүзінде қателіксіз табысты, байлықты жасайды. Жоғарыда айтылғандай, табысты адамдар интенсивті шешім бағдарлайды. Өмір проблемаларды үздіксіз соңына жоқ қиындықтармен сабақтастырады. Проблемалардың шегін тек қана кездейсоқ дағдарыстан бөлу. Егер өміріңіз жұмыстан босамаса, дағдарыс орын алған кезде, 2-3 ай сізде жеткілікті тәжірибемен қарсы тұра аласыз. Сізде отбасылық, бизнестік, басқа да қиыншылықтар міндетті түрде болады. Проблемалар мен кризисте ешқашан тоқтауға болмайды. Олар мұхит толқындарындай сияқты. Осы қиындық пен кризисте тек қана өзің спонсор болып шешімін таба аласың. Сіздің табысыңыздың кілті өзі болмақ. Жетістікке жеткен адамдар проблемаларды тиімді шешеді. Неэффективный адамдардың қолдарынан келмейді. Табысты адамдар терең тыныс алып, демалып, нақты ойлайды. Олар тек барлық нәрсеге жақсы көзқараспен қарайды. Құндылығы жоғары білімді іздейді. Ең алдымен олар кім кінәлі, не болғанына қарамастан тезірек болған жағдайдың шешімін іздеп, не істеуге болатынын қарастырады.